Норвегияда электрлі көліктердің қыс мезгіліндегі шама шарқы сыналып жатыр. Әуелі қуаттың қанша уақытқа жететіні тексерілді. Өткен әдетте батареялар суықта тез отырып қалады. Нақты нәтиже нұсқаулықта жазылған мәліметтермен салыстырылады. Мамандар қыста батареяны алдын ала жылытып алған маңызды екенін алға тартады. Негізі суық кезде кез келген көліктің жылдамдығы азаяды. Көлікті алдын ала қыздырып қойғанда маңызды. Сонда оның батареясы ұзаққа жетеді.